Қазақстанның елордасы Астанамызға биыл 20 жыл. Айтулы мереке Қазақстанның барлық қалаларында аталып өтіліп жатыр. Бүгінде Евразияның жүрегіне айналған қала бірлік пен татулықтың мызғымас бөлшегіне айналғаны хақ. Биыл Петропавлда Астананың туған күні кең көлемде аталып өтіліп жатыр. Осы жолы басты мерекелік шара облыс әкімдігі маңындағы бас алаңда ұйымдастырылды. Қала тұрғындары мен қонақтарын бірінші болып өңір жетекшісі Құмар Ақсақалов құттықтады. Бүгінде Астана халықаралық маңызы бар түрлі форумдар, конгрессмендер, тағы да басқа шаралар өткізілетін Евразия кеңістігінің ортағына айналды. Бас қала армандардың орындалатын болашақтың қаласы, жастардың ордасы. Елорданың көркеюіне солтүстік қазақстандықтар да үлес қосуда. Мерекеде облыстың әр саласына сүбелі үлес қосқандар марапатқа ие болды. Олардың қатарында Айнаш Шамалиева, математик дарынды ұрпақты тәрбиелеуге өмірінің 43 жылын арнады. Бүгін еңбегі өңір басшылығы тарапынан жоғары бағаланды. Астананың 20 жылдық мерекесіне арналған тойымызда әкімнің қолынан Астананың 20 жылдығына арналған медальмен марапатталдым. 40 жыл еңбегімді елеген үшін мектебімнің коллективіне, ұжымына және де облыс әкіміне көп алғысымды айтамын. Шара сценарий бойынша мереке концертпен жалғасты. Облыс өнерпаздары сахна төрінен ән шашуларын төкті. Астананың құрдастары шарларды аспанға ұшыртты. Бұл күні барлық әндер Астанаға арналды. Қала тұрғындары мен қонақтары мерекені жылы шыраймен және көтеріңкі көңіл-күймен қарсы алды. Айта кеткен жөн, Петропавлдағы орталық саябаққа президент Нұрсұлтан Назарбаевтың есімі берілді. Шаһарлықтарға арнайы интерактив ұйымдастырылып, тұрғындар спорттық ойындарға да қатыса алды. Бірі көңілді старттарда өз қабілеттерін сынаса, енді басқалары зияткерлік ойындарда күштерін сынады. Қылқалам шеберлері сұраныс бойынша тұрғындардың жүздерін қағаз бетіне түсірді. Аниматорларда бұл күні жұмыссыз қалмады. Әр балғын мерекені көңілді өткізуге асықты. Жылы лебіздер мен тілектер елордамыз Астанаға жолданды. Астана мерекесі құтты болсын. Бүгін керемет күн. Біз Талдықорған қаласынан Петропавл қаласына қонаққа келіп отырмыз. Өте ризамыз. Өте жақсы, керемет, эмоция деген өте көп, балалар риза, баршаңызға рахмет. Кішкентайымды міне алып шығып, қызықтап жүрміз екеуміз. Қай жаққа барарға үлгермейміз. Барлық қазақстандықтарды осы Астана күнімен құттықтаймын шын жүректен. Бұл мереке тек қана біз үшін емес, бүкіл әлем үшін біздің қандай ел екенімізді көрсетіп жатыр. Бүкіл халық міне қуанып жүр. Тек қана еліміз алға басып, қадамы нық бола берсін. Астана мен елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың туған күнде жас отбасылар санатына Нұралиндер жанұясы қосылды. Әлібек пен Динара көп жыл бойы азаматтық некеде тұрды. Биыл орайы туып, олар мерекеде заңды некелерін құюға бел буды. Салтанатты шарада облыс және қала басшылығы құтты қонақ иелері атанды. Мы очень счастливы, что в этот день Біз некемізді айтулы күнде қиғанымызға қуаныштымыз. Бұл мейрам біз үшін қос мерекеге айналды. Енді жыл сайын Астана күнін отбасымыздың құрылған уақыты деп атап өтеміз. Қаланың басты алаңында Қазақстан эстрада жұлдыздары да өз өнерлерін ортаға салды. Сахна төрінде әуезді әндер мен ырғақты билер мереке шырайын аша түсті. Аюми және Рензо топтары алдарына жан салмай жастарды биге шақырды. Мынау праздниктарың қайырлы құтты болсын. Осылай праздник кесіп жүріп жете берейік. Осылай амандық саулықпен. Әрине біз өте қуаныштымыз және мен барша солтүстік қазақстандықтарды осы Астана күнімен шын жүректен құттықтаймын. Астанамызға 20 жыл, ол жайнай берсін және Қазақстанымыз гүлдене берсін. Евразия жүрегі Астана шын мәнінде Қазақстанның барлық қалаларын біріктіруші орталыққа айналғаны рас. Петропавлдықтар мұны түсініп отыр.